Ал құрметті әріптестер, бастайық. Қайырлы кеш, әріптестер. Бүгін бізде 6-шы вебинар. Тақырыбы медиа сауаттылықты оқыту арқылы жас өспірімдермен байланыс, өзара байланыс. Әдеттегідей, айта кетейін, бұл вебинар кітапханашыларға арналған медиа сауаттылық жобасы аясында іске асып отыр. Жоба Америка Құрама Штат мемлекеттік департаментінің мәдени және білім беру бағдарламалары бюросының американдық бұрыштар бағдарламасының грантымен жүзеге асуда. Біздің серіктесіміз американдық кітапханалар қауымдастығы, оның мүшелері вебинарлардың спикерлері болып табылады. Вебинардың әрқайсысына американдық кітапханалар қауымдастығының халықаралық қатынастары бөлімінің басшысы Майкл Доулинг қатысады. Бүгінде ол бізбен бірге. Рахмет, Майкл Мырза. Ал енді, құрметті әріптестер, вебинар спикерін таныстыра кетейін. Келли Чарнецкий жас өспірімдерге қызмет көрсететін ақыштың солтүстік Каролина штаты Imagine 10 филиалындағы жас өспірімдер кітапханасының менеджері. 2021-2022 жылдары Келли Чарнецкий жастарға арналған кітапханалық қызметтер қауымдастығының президенті болған. Ол жаңа кітапхана бағдарламаларының әзірлеп, қолданысқа енгізіп, басқарды. Олардың кейбіреулері осы қауымдастықтың ұлттық дәрежеде мойындалды. Келли Чарнецкий кітапханалар мен жасөспірімдер, әсіресе олардың интернет технологиясын қолдану, тағы басқа сұрақтары туралы әдебиеттерге үлкен үлес қосты. Жақында Келли Чарнецкий американдық кітапханалар қауымдастығымен бірге линия электропередач «Связь с подростками в городских сообществах посредством медиаграмотности» деген атты кітабын шығарды ағылшын тілінде әрине. Сондай-ақ ол 20 жылдан астам уақыт баспанасыз адамдармен жұмыс істеген. Міне бүгінгі вебинар спикермен таныс болдыңыздар. Келли ханым, біздің жобаға қатысып, вебинарда сөйлеуге уақыт бөлгеніңіз үшін үлкен рахмет айтамыз. Қатысушылар ұлттық кітапханалар мен және республикамыздың барлық аймақтарының көпшілік кітапханаларының мамандары, сондай-ақ мектеп және жоғары оқу орындарының кітапханаларының мамандары. Бүгін Көкшетауда республикалық колледж кітапханаларының конференциясы болып отыр. Сондықтан кейбір кітапханашылар бізге вебинарға қатыса алмай отыр. Олар жазба түрінде осы тақырыпты жазба түрінде YouTube-тан алады. Анна, я хотела сказать, что сегодня колледжи бүгінгі күні колледждардың кітапханашылары республикалық конференцияда және олардың көпшілігі осыған қосыла алмады және олар YouTube-та жазбасын көретін болады кейінірек. Вебинар қазақ және орыс тілдеріне аударылады. Бізбен бірге кәсіби аудармашылар Асем Байделдинова және Анна Кабардина жұмыс істейді. Барлықтарыңыз қажетті аударма тілін таңдап алдыңыздар ма? Тексеріп көріңіздер. Аударма тілін таңдау үшін компьютер экранының төменгі оң жағынан глобус белгісін басып, өзіңізге қажетті аударма тілін таңдаңыз. Егер сіз ұялы телефонды қолдансаңыз, дисплейдің төменгі оң жақ бұрышында «Дополнительно» деген жазылу бар, үш нүктені басыңыз. Содан кейін ашылған терезеде перевод пунктіні басып, одан ары қазақ немесе орыс тілін таңдаңыз. Соңынан «Готово» батырманы басасыз. Егер қандай да бір сұрақтар туындаса,
вебинарды менмен бірге үйлестірушілер Жанна Серікжанна Сақпанова және Майя Тұрдыбекіна Сүлейменоваға хабарласуға боларды. Олардың телефондарының номері чатта көре аласыздар. Спикерге сұрақтарыңыз болса, чатқа жазыңыздар. Спикер өз презентациясын аяқтағаннан кейін жауап беретін болады. Біз вебинардың жазбасын сақтап, YouTube арнасына жариялауға тырысамыз. Сілтемелер барлық қатысушыларға жіберіледі. Ал енді зор құрметпен спикеріміз Келли Чарнецке ханымға сөз тізгісін берейік. Келли, сөз өзіңізде. Thank you so much, Bibigul. Үлкен рахмет, Бибігүл. Америкалық кітапхана ассоциациясына үлкен рахмет, және Америка бұрышына үлкен рахмет, осында болғаныма өте қуаныштымын. Барлықтарыңызға қайырлы кеш тілеймін. Ал енді жазбада көретіндерге қайырлы таң, қайырлы күн. Қай уақытта көргеніңізге байланысты, яғни кейбіреулерде ауа райы өте нашар деп айтты, сіздердің барлықтарыңызға сәлем айтам. Және осы жерде аудармашыларға да рахмет айтқым келеді, көрінбесе де өтілген жұмыс жасап отыр. Ал енді қазір мен өзімнің экран демонстрациясын қосайын және презентацияны сіздерге көрсетейін. Яғни мына жерде көрініп тұрғандай, мен менеджер болып жұмыс істеймін. Ол Teams Loft деген жерде жұмыс жасаймын. Imagineon атты тармақтың басшысымын. Ол шынайы сөз емес, қолдан жасалған, кәдімгі біз өзіміз ойлап тапқан сөз. Imagination деген сөзден, яғни imagination қиял, ғажайып деген сөз, фантазия деген сөз, содан кейін Imagineon деген сөзді содан жасадық. Яғни бұл жерде ересектер сияқты компьютерлар мен жаңа бағдарламалар мен жұмыс жасайды. Бізде осы дәл осыған көңіл бөлеміз, бірақ та осы жас өспірімдермен. Ал енді мен өзімнің бағдарламама ауысатын болсам, қандай мәселелерді біз қарастырамыз, мен кіммін, содан кейін медиа сауаттылық дегеніміз не, соны анықтауға тырысамыз. Яғни барлығымыз осы ұғымды бірдей түсіну үшін ол қажет. Содан кейін біз бағдарламаларды қалай жасаймыз және қызметтерді қалай жасаймыз, сол туралы айтамыз. Содан кейін жас өспірімдерді осы жұмысқа, осы мәселелерге тарту деген нені білдіреді, сол туралы айтамыз. Imagineon-да біз осы жалпы тартылыс дегенде әртүрлі анықтама береміз. Әрине, жас өспірімдердің қызығушылығына байланысты осы әртүрлі жұмыстар жасауға тырысамыз. Әртүрлі кітапханашылар әртүрлі анықтама береді бұл ұғымға. Содан кейін біздің медиа сауаттылықты үйретудегі роліміз қандай, сол туралы айтамыз. Бағдарламаның нәтижелері жөнінде, яғни біз өзіміздің жұмысымыз туралы қалай айталамыз. Мысалы, біз жас өспірімдермен жақсы жұмыс жасаймын, және бұл презентация сіздерге де өте пайдалы болады деген үміттемін. Содан кейін сұрақ-жауап сессиясы болады. Неғұрлым сұрақтарыңызды чатқа жазуға тырысыңыздар, содан кейін соңында жауап беруге мен тырысамын. Мына жерде осы біздің Imagineon осы офисіміздің суреті көріп тұрсыздар. Міне, қалада орналасқан. Ол өте үлкен. Сонымен қатар біз балалар театрымен серіктестікте жұмыс жасаймыз. Осы, яғни осы ғимараттың ішінде театр да бар, балалар театры. Сонымен қатар бізде басқа 19 тармақ бар. Яғни Америка құрама штаты бойынша қарайтын болсақ, бізде енді орташа мөлшердегі, өлшемдегі кітапханалар, яғни кішігірім және орташа кітапханалар
бірге еді. Ал енді Imagine On ол қалалық тармақ және нәшерді көріп отырсыздар, Каролина картада көрсетілген. Осы жерде болсаңыздар, ақшыға келсеңіздер, міндет түрде кітапханаға келіңіздер, біз сіздерге барын көрсетеміз. Және нәжірде бізде осы жасы өспірімдердің жүретін жері екінші қабатта орналасқан біздің ғимаратта. Яғни бұл сіздер мен қайда жұмыс істейтінді білу үшін айтып отырмын. Сонымен қатар сіздерге менің айтарым, мен академиялық кітапханада да жұмыс істеу тәжірибемім бар. Яғни мен әрине осы жерде студенттермен де жұмыс жасадым, жоғарғы оқу орнының кітапханасында жұмыс жасаған кезде. Содан кейін мемлекеттік осы мектеп кітапханасында жұмыс жасадым және қоғамдық кітапханада жұмыс жасадым. Яғни сондықтан менің байланыстарым бар. Сіздер әртүрлі кітапханадан екеніңізді түсініп отырмын, елдің әртүрлі жағынан. Ал енді мен сіздерге кішігірім бір видео көрсеткім келеді. Imagine On туралы. Ол кішігірім бір жарнама деп айтуға болады. Осы ғимараттың ішін видео арқылы көрейік. Өкінішке орай дауыс естіліп жатқан жоқ. Okay. You said you can't see or hear anything. Сіздерге көрініп жатқан жоқ па? Естіліп жатқан жоқ па? Біз мен видеоны қосып отырмын. Рахмет айтқаныңыз үшін. Қазір ондай видеоны көрсетпей қояйық, көрінбей жатса. Қазір менің экранымда көрініп жатқанынан кейін сіздерге де көрініп жатыр екен деп ойладым. Не істеуге болады, қалай ойлайсыздар мына жерде? Видеоны кейін сіздерге жіберсе болады шығар, енді оны көрейік, ары қарай жалғастырайық. Қазір мен презентациямды қайта қосайын, кешірім сұраймын. Презентацияны көріп тұрсыздар ма? Иә, жақсы. Менің бірнеше видеом бар презентация кезінде. Енді презентацияның уақыты кішкене қысқарып қалатын болды видеоның көрсетілмеуіне байланысты. Бұл видеоны мүмкіндіктеріңіз болса көрулеріңізді ұсынам, бірақ дегенмен ары қарай жалғастырайық. Біздің осы кітапхана жүйесіндегі негізгі миссиямыз ол адамдардың өмірін жақсарту және неғұрлым мықты қоғам құруға үлес қосу. Imagine On-ның миссиясы осы, біз шынайы адамдардың әңгімелерін, өмірлерін көрсетеміз деген. Сәлеметсіздер ме, қош келдіңіздер. Біз әртүрлі кітапханадан келіп отырмыз, барлығымыз бас қосып отырмыз. Және қазір енді кітапханалардың анықтамаларына келсек,
академиялық кітапхана немесе мектеп кітапханасы дегенде мен нені айтамын, сол туралы айтқым келеді. Ал енді академиялық кітапхана деген анықтамадан бастайық. Академиялық кітапхана дегеніміз көбінесе біздің айтуымызша, біздің түсінуімізше бұл колледж және университеттегі кітапханалар. Мектептік кітапханаларға келетін болсақ, ол жалпы мектеп жүйесіндегі кітапхана. Яғни Америка Құрама Штаттарында бірінші сыныптан бастап 12-ші сыныпқа дейін, яғни 5 жастан 18 жасқа дейін оқушыларға арналған кітапханаларды, мектеп кітапханаларды деп атаймыз. Содан кейін бізде ауылдық кітапханалар бар, яғни ол елді мекенде 25 мың немесе 25 мыңнан азырақ халық тұрса, онда бір кітапхана, сол кітапхана ауылдық кітапхана деп аталады. Содан кейін арнайы ұлттық кітапханалар бар. Яғни, мысалы, бізде Америка Құрама Штаттарында белгілі бір жинақтар бар. Осындай арнайы бір жинақтарға арналған, коллекцияларға арналған кітапханалар бар. Мысалы, Конгресс кітапханасы және тағы басқа. Кешірім сұраймын. Қоғамдық кітапхананы тастап кетіпіз ғой. Қоғамдық кітапханалас кітапханалары көбінесе жалпы қоғамға қызмет көрсететін кітапхана және ол салықтан келетін ақшамен қаржыландырады көбінесе. Ал мына жерде қарасаңыздар, бірінші осы аудиторияда кім соны келеді? Мына жерде жазылып тұр. Аудиторияда кім? Сіздер өздеріңіз қандай кітапханашысыздар, соған байланысты бір символды таңдау керексіздер. Міне, мектеп кітапханашысы болсаңыз, жүрекшені таңдайсыз. Егер ауылдық кітапханашы болсаңыз, мына көтерілген саусақ, бас бармақ, содан кейін ұлттық кітапханашы болсаңыз, міне, мына біреу сыйлық белгісі, үш бұрыш. Фейерверк сияқты, содан кейін. Яғни сіздер, чатқа жазсаңыздар, болады. Көрініп тұр, Өте жақсы. Қандай кітапханашысы, соған байланысты, осы символды таңдап, жібересіздер. Яғни осы жерде. Мектеп кітапханашы, жүрекші, ауылдық кітапханашы, бас бармақ, ұлттық кітапханашы, сыйлық, фейерверк, конфетти. Және соңғысы шапалақ ұрып тұр. Және осы жерде кітапханашының әртүрлі жауапкершіліктері бар, және осыған байланысты. Мен аудиторияда қандай кітапханашылар бар екенін білгім келді, соған байланысты осындай иконкаларды пайдаланып айтқандарыңызды қаладым. Біз жеке бір слайдты жасөспірімдермен қарым-қатынас орнатуға арнап отырмын. Яғни кез келген бағдарламада жасөспірімдермен жұмыс жасаған кезде олармен дұрыс қарым-қатынас орнату өте маңызды. Яғни, міндетті түрде осы неғұрлым жасөспірімдерді өзімізге белгілі бір тартқымыз келсе, белгілі бір деңгейде олармен арнайы қарым-қатынас орнату керек. Олардың атты жөндерін білуіміз керек, аттарын білуіміз керек, неғұрлым жақын танысуымыз керек. Яғни, әрине, үлкен қоғамдық кітапхана болса, өте көп адамдар болады, ересектер болады, және жасөспірімдер де көп болады. Оның әр біреуін білу қиынырақ, бірақ дегенмен де осы қарым-қатынас орнатуға тырысу керек. Бұл презентация сіздерге көмектесет деген үміттемін. Яғни, жасөспірімдермен қандай жұмыс жасай алады кітапхана қосымша деген сұраққа жауап береді деген үміттемін. Яғни, осы қарым-қатынасты орнатудың қандай жолдары бар, сол туралы айтамыз. Мына жерде арнайы цитата беріліп отыр.
Бұл менің соавторым, доктор Джимека Андерсон, жақында ғана осы Америкалық кітапханалар ассоциациясымен біргіп шығарған кітабының соавторы. Медиа, яғни бұқаралық ақпарат құралдарын басып тастау үшін, не еркіндік сыйлау үшін пайдалануға болады. Өскелең ұрпаққа бұл қуатты құралды адамзат игілігі үшін пайдалануды үйрету өзіміздің міндетіміз. Яғни, медиа сауаттылық дегеніміз не? Ол ұлттық медиа сауаттылық ассоциациясының қолданатын анықтамасы. Және медиа сауаттылық дегеніміз, ол белгілі бір ақпаратқа қол жеткізу, оны оқи білу, оны талдай білу, оны пайдалана білу қабілеті. Яғни осы жерде ақпараттық сауаттылықтан айырмашылығын түсіну керек деп ойлаймын. Өйткені көпшілігіміз осы ақпараттық сауаттылықты пайдаланамыз. Зерттеу жүргізген кезде, белгілі бір ақпаратты жинақтаған кезде осы ақпараттық сауаттылық дағдыларын пайдаланамыз. Бірақ осы ақпаратты жасай білу, яғни өзің ақпаратты жасаушы болу, және оны талдай білу, ол медиа сауаттылық дағдыларына жатады. Яғни бұл жерде факт, чекинг сияқты дағдылары, ақпаратты талдай білу, және оның дұрыс бұрысын ажырата білу, бұл өте біз үшін маңызды дағды. Және сонымен қатар, медиа сауаттылық осы сторителлингта белгілі бір мәтіндегі артында не жатыр, қандай субъективті ойлар жатыр, автордың ойы қандай, сондай талдау жасауға көмектеседі. Ал енді медиа, әсіресе цифрлық медиа туралы айтатын болсақ, әлеуметтік медиа және экранға телміріп отыратын уақыт деген сияқты қазір ұғымдар көп пайдаланылады. Кейбір жасөспірімдер компьютерға қолжетімділігі көбірек, кейбіреулерде компьютерға қолжетімділік азырақ. Олардың қызығушылықтары қандай, медиаға деген байланысы қандай, қандай медианы тұтынады, соны білуге тырысуымыз керек. Яғни бұл жерде біз осы жерде медиа арқылы жасөспірімдермен байланыс құруға тырысамыз. Яғни медиа контент арқылы оларға медиа контент жүргізуге, оны жасауға мүмкіндік береміз. Олардың өздерінің ойларын айтуға, өздерінің үнін шығаруға мүмкіндік береміз. Яғни кітапханашы ретіндегі біздің роліміз медиа сауаттылыққа оларды жетелеу. Менің ұсыныстарымның бірі осы Америкалық кітапханалар ассоциациясынан келген. Біз медиа сауаттылық ұғымдарын қалай біз осы қарым-қатынасты орнату үшін пайдалана аламыз? Біздің көпшілігімізде осы белгілі бір ақпарат беретін арнайы жеріміз бар, иә, яғни арнайы осы справочная. So how can we implement? Yep. Thank you. Yeah. So we're still on the quote slide. I'm almost done. I'm explaining media. Яғни осы жерде ары қарай медиа сауаттылықты жалғастырып жатырмыз. Медиа сауаттылық ұғымдары осы қарым-қатынасқа байланысты, яғни екі нәрсені айтуға болады. Осы нәрселердің барлығын біз белгілі бір деңгейде жасаймыз деп ойлаймын. Бес негізгі ұсынысты сіздерге ұсынғым келеді. Медиа сауаттылықпен жұмыс жасау кітапханада. Бірінші, мынадай сұрақ қоюымыз керек өзімізге. Осы кітапхана кеңістігінде не істей аламыз? Кітапхана кеңістігін қалай пайдаланамыз? Бізде белгілі бір дисплейлер, белгілі бір жиһаздар, қабырғаға ілінген плакаттар, бірдеңелер болуы мүмкін. Кейбір кезде біз жаңа жиһаз сатып аламыз, жаңа бір бөлімдерді ашамыз.
әрине бұл жиі бола беретін жағдай емес, бірақ дегенмен осының барлығын ескеріп, осылардың барлығын дұрыс пайдалана білу керек медиа сауаттылықты үйрету үшін жасөспірімдерге. Сонымен қатар мен бастапқы осы сөйлесу диалог туралы айттық, яғни жасөспірім кітапханаға келгенде сіз оған не керек екенін білесіз, сол екеулеріңіздің араларыңызда тілдесу болады. Яғни осы бірінші тілдесу кезінде жасөспірімдерді осы кітапханаға көбірек тартуға тырысу керек. Яғни сол кезден бастап олар бірінші рет келіп бір нәрсе сұрағаннан бастап белгілі бір қарым-қатынас орнатуға тырысу керек. Яғни белгілі бір бағдарламаға олар шақырған кезде мен сен кім екенін білемін, қызығушылықтарың қандай екенін білемін деген сияқты шақыра аласыз. Осы бастапқы келген кезде жақсылап таныссаңыз, сөйлесе алсаңыз, және медиа сауаттылық дегеніміз сонымен қатар контент жасау деп айттық. Яғни жасөспірімдер не істей алады, қандай контент жасай алады, сонда ойластыру керек. Яғни осы жерде технологиялар туралы көп айтамыз. Технология дегеніміз, мысалы, распечатканың өзі де технологияны пайдаланылу болып есептеледі. Яғни, мен бастапқыда 2 жыл бұрын ғана Инстаграмды қолдана бастадым, сондықтан енді бірден бір жоғары дамыған технологияларды пайдаландым деп айта алмаймын. Сондықтан кітапханада да қарапайым технологиялардан бастауға болады, бірақ сонымен ақырындап-ақырындап үйреніп, осы технологияларды дұрыс пайдалануды үйреніп және үйрету керек. Біздің кітапханада біз әртүрлі деректерді пайдаланамыз. Яғни Қазақстанда да кітапханалар осындай деректерді пайдаланады деп ойлаймын. Біз осы жерде қалай жұмыс жасаймыз, соны көрсетеміз. Яғни осы кітапханадағы кітапханашыларды біліктілігін арттырамыз, және осы жергілікті жердің деректерін пайдаланамыз. Мынау біздің жұмыс істейтін кеңістігіміз, осы Teamsloft деп аталатын. Мына жерде осы бөлмеде біздің жасөспірімдер келіп, осы жерде яғни былайша айтқанда отыра алады, сөйлесе алады. Мына жерде көріп тұрсыздар, қабырғада жазылған әртүрлі нәрселер бар, олардың аттары бар, белгілі бір цитаталар жазылған. Яғни көп ресурс болмаса да бұндай орынды жасауға болады деп ойлаймын кез келген кітапханада. Яғни кішкене ғана бір жиһаз керек, және арнайы осы жасөспірімдерге арнайы бейімдеп жасауға болады осындай орынды кітапханада деп ойлаймын. Яғни бұл жерде кітаптардан алынған цитаталар бар. Содан кейін қандай музыканттар, қандай бір танымал адамдарды ұнатасыздар деп біз жасөспірімдерден сұраймыз. Соған байланысты осының барлығын осылай бейімдеп жасадық. Содан кейін сол жасөспірімдердің қалауы, қызығушылықтарына сүйене отырып осындай цитаталарды, осындай суреттерді таңдап алдық. Олар дауыс берді. Яғни олар қай цитатаны таңдады, соған стикерді жабыстырып қойды. Яғни олар өздері қалай болғанын қалайды, осы кеңістіктің солай етіп жасады, сол үшін дауыс берді. Яғни өздерінің ең сүйікті цитатасы үшін дауыс берді. Содан кейін мына жерде бұл процесс бізге қатты ұнады, және жасөспірімдердің өздеріне де ұнады. Яғни осы жерде винилдан жасалған бұл стикерлер, міне көріп отырсыздар. Ол мына жерде оның барлығын өзіміз жасадық. Мына суреттерді сіздерге көрсеткім келеді. Мына суретті қоғамдық кітапханадан тыс жерде бір жасөспірім бізге берген.
яғни яғни бір қағазға салып берген суреті. Содан кейін біздің серіктестеріміздің біреуі оны осы жиһазға көшіріп жасап берді. Яғни осы кітапханаға, қоғамдық кітапханаға келе алмайтын балаларға да қол жеткізуге тырыстық осы олардың суреттерінде көрсету арқылы. Яғни олардың жасағаны да, олардың жасаған контенті де бізге маңызды екенін көрсеткіміз келді. Яғни соның барлығы біздің жиһазымызда көрсетілген. Осы жасөспірімдерге арналған кеңістікте мына жерде көріп отырсыздар, мынау балықтың суреті, карикатура деп айтуға болады. Ол енді ол балықтың суреті кітапханада не істеп жүр деп сұрауыңыз мүмкін, бірақ бұл да жасөспірімнің суреті, осы қаладағы бір көрініс, өте танымал бір жер. Яғни көріп отырсыздар, балықты дәл сондай қалыпта көрсетпеген, оны мудр музыкант түрінде көзіне көзілдірік кигізіп салған, басқаша етіп жасаған. Яғни бұл жерде жасөспірім жай ғана бір балықтың суреті емес, кітапханамен бір байланыс жасалған деп айтуға болады. Біз осы бізде арнайы еріктілер жұмыс жасайды, кітапханада солармен де жұмыс жасалады. Мына слайдты мен қостым. Біз винилдан арнайы бір декорациялар жасаймыз. Бізде соған арналған винилді кесетін, немесе басқа бір заттар кесетін кескіш станоктар, яғни плоттерлар бар. Тағы да бізге қажет жиһаздардың бірі, менен дұрыс оқып тұрма білмеймін, крайкат немесе крикат деп аталады. Ол да крикат бренд, крикат компаниясы шығаратын осындай кескіш плоттердің бір түрі. Осы станокты да біз пайдаланамыз. Сіздер де пайдаланатын шығарсыздар деп ойлаймын. Яғни тағы да бір, енді барлығы пайдаланатын бір нәрсе деп ойлаймын, ол стикерлерге арналған тақта. Бұл енді ең оңай бір жиһаздың түрі. Егер қай цитата сізге көбірек ұнайды деп сұрасаңыз, кез келген жасөспірім өзінің ұнайтын цитатасын жазып, стикерге жазып, тақтаға жабыстыра салады. Яғни бір жылдам-жылдам жұмыстар жасау үшін өте ыңғайлы бір тақта деп айтуға болады. Яғни осы жерде әр түрлі опцияларды қолдануға болады. Яғни жиһаздарды да дұрыс орналастыру, дұрыс ұйымдастыру арқылы жасөспірімдерге арналған кеңістікті неғұрлым осындай интерактивті етіп жасауға болады. Тағы да бір нәрсе, мен сіздерге осыны сіздерге көрсеткім келді. Барлығы енді слайдтардағыдай біз көрсететіндей әдемі бола бермейді. Мынау біздің көріп отырсыздар, біздің үстелдеріміздің бірі. Мына жерде көріп тұрсыздар, қалай болып кеткен, ескіріп кеткен. Енді біз байқамай қалғанбыз ба? Пандемияға байланысты жабылып қалған кезде осының барлығы, енді жиһаздарға қарауға біздің мүмкіндігіміз болған жоқ. Және тағы да бір, соны қалай реставрация жасағаннан кейінгі түрі. Яғни оның үсті алынып, содан кейін үстінен тағы пластик жабыстырылған. Яғни бұл реставрацияға ұшыраған үстіл. Оны жаңадан сатып алуға біздің мүмкіндігіміз болған жоқ, бірақ дегенмен осы реставрация жасадық. Ол пандемия кезінде болған оқиға. Үстелдер әлде бізбен бірге. Мына жерде оң жағында көріп тұрсыздар. Бұл біздің кәсіби граффити суретшіміз жасаған сурет, мына жерде үстелдің үстінде. Яғни осы граффитиді қалай үстелге құрастырдық, мына жерде сыртта жасалған сурет. Пандемия кезінде көптеген қызметтер жабылып қалды ғой.
яғни кейбір кезде осындай сыртта жасайтын бағдарламаларды жасадық, ұйымдастырдық. Бұл медиа сауаттылыққа қандай байланысы бар деп сұрауыңыз мүмкін. Бұл жерде де, егер жақыннан қарасаңыздар, қаралардың да өмірі маңызды деген сияқты әртүрлі цитаталар жазылған. Адамдардың аттары жазылған, яғни тағы да жасөспірімдерге бір маңызды, қызықты нәрселер жазылған. Яғни бұрын жазылған нәрселер әлде сол үстелде, біз оларды алып тастамаймыз, керісінше оларды бұлай дәріптеп көрсетеміз. Тағы да бір мына дисплейларды көрсеткім келеді. Қандай бізде осындай плакаттар бар. Әрине, біз мынаның қағазын өзгерттік. Не, стендтар. Мына жерде стендтарда жасөспірімдерге не маңызды, қандай бағдарламалар жүріп жатыр, сол туралы қысқаша ақпараттар беріледі. Егер қажет болса, мына жерде арнайы камера арқылы ашып, QR-кодпен кіруге болады. Бұл бағдарлама жөнінде көбірек білуге болады. Содан кейін стендтарда біз көбінесе жаңалықтарды көрсетеміз. Яғни кітапханашы осы жасөспірімен сөйлесе бастаған кезде негізгі бір сұрақтары, дайындалған сұрақтар болу керек. Мысалы, сен жаңалықтарды қайдан оқисың? Деген сияқты. Сонымен қатар стендта кітапхананың ұсынатын 5 жаңалық көзі деп, ақпарат көзі деп жазуға болады мысалы. Яғни, мысалы, стендта көріп тұрсыздар, Canopy немесе tutor.com деген сияқты бағдарламалар көрсетілген. Мынау тағы бір слайд. Яғни осы бұл жерде де видео өкінішке орай қосылмайтын шығар, бірақ мен ол туралы айтып беремін сіздерге. Не себепті мен бұл слайдты қостым? Біз жаңағы стендтар, жиһаздар, әртүрлі құрал-жабдықтар туралы айттық. Біздің кітапханада жасөспірім кеңістігінде пайдаланатын мына онлайн жұмысқа байланысты нәрсе. Яғни, әрине, біз кітапханада арнайы физикалық кеңістігіміз бар деп айттық жасөспірімдерге арналған. Бірақ мына жерде мен сіздерге көрсетейін деген видеода ол онлайн жастар көрмесі. Және бұл көрме зерттеуге байланысты жасалған. Ол 1920 және 45 жылдардың арасында, 50 жылдарда қара нәсілділерге қалай білім берілген, қалай олар білім алған, сол туралы жазылып отыр. Яғни бұл 20 жылдан бастап, 1920 жылдан бастап 2020 жылға дейінгі қара нәсілділер қалай білім алған, сол туралы арналған көрме, онда фотолар тағы басқа. Яғни бұл Шарлот, яғни осы біздің кітапханамыз орналасқан қаланың тұрғындары осы туралы білет деп жазылып тұр. Яғни бұл онлайн қолжетімді ресурс осы жобаны жасау арқылы, яғни онлайн көрмені ұйымдастыру арқылы, әртүрлі көрнекі құралдарды, басқа медианы пайдалана отырып, біз өткенді осы шақпен байланыстырғымыз келді, яғни тарихты осы шақпен байланыстырғымыз келді, жасөспірімдерге соны жеткізгіміз келді. Яғни бұнда осы тарих сабақтары да өткізілген, осыған байланысты тарих сабақтары да өткізілді. Мысалы, тарих сабақтарында жоғарғы сынып оқушылары да осыны пайдаланды.
Яғни, бұрынғы студенттер, бұрынғы оқушылар да осы медианы, осы ресурсты пайдаланды. Біз видеоны көре алмаймыз, өкінішке орай. Веб-сайтқа кіріп, осыны қарастырып көрейік, қалай ашылам екен қазір бір минут. Мен презентацияны жауып, қазір сіздерге веб-сайттан көрсетіп көрейін, егер жұмыс істесе видео. Мұны көру керек деген ойдамын. Көрдің тұрма сіздерге қазір? Жақсы. Видеоны қатысып қосып көрем, енді бірақ уақытта аз қалды, көреміз қазір. Бұл жерде әртүрлі суреттер, фотолар жасалған, бұнда арнайы өлеңдер де бар жазылған. Яғни сол студенттердің әртүрлі интервьюлары, студенттердің сол кезде әртүрлі кездегі жазған өлеңдері, фотолары берілген. Жас өспірімдер осында интервьюді көру арқылы интервьюді қалай жасауға болады, немесе интервьюға қатысқанда қалай сұрақтарға жауап беруге болады деген сияқты бір арнай дағдыларды үйренуі мүмкін. Мына жерде сонымен қатар онлайн көрме қалай болуы мүмкін, сонда көре алады. Сіздер презентация арқылы, презентацияны алған кезде осы онлайн көрмені көре аласыздар деген үміттемін. Қайтадан презентациямды қосайын қазір. Жақсы, мына жерде енді презентацияны көріп тұрсыздар деген үміттемін. Жалғастыра берейік ары қарай. Мынау біздің ақпараттық үстеліміз деп айтуға болады, біздің справочныйымыз, яғни бірінші келген кезде адамдардың келетін жері. Бұны не себепті сіздерге көрсетіп отырмын, осындай бұл мүмкін. Жас өспірімдер осы үстелге келген кезде олар белгілі бір ақпарат алғысы келеді. Сол кезде олармен бір сөйлесіп қалу керек медиа сауаттылық жөнінде. Яғни олар сіздермен әртүрлі жолдармен сөйлесе алу керек. Яғни осы жерде бір мына жерде олар міндетті түрде сөзбен айтпай, жазып та сұрақтарын қоя алады. Мысалы, мына жерде бір сурет, біреудің фотосы, соңғы мына әйел кім деп жазылған сұрақ. Яғни әртүрлі балалар бар, жас өспірімдердің де жастары әртүрлі, олармен әртүрлі деңгейде, әртүрлі жолдармен тілдесе білу керек. Яғни олар ұялмайтындай, өздерінің қоятын сұрақтарын қоя алатындай жағдай жасауымыз керек. Мына жерде көріп тұрсыздар. Яғни бір нәрсені ауыстыру керек болса, мына төменгі жағдағы суретте көріп тұрсыздар, әртүрлі сөздер жазылған мына айналатын диск, сонда пайдалануға болады арнайы бір құрал жабдық ретінде. Тағы да біз жасап жатқан бір нәрсе ол, біз жас өспірімдердің өздерінің оқиғаларын, өздерінің әңгімелерін
айтуға шақырғымыз келді пандемия кезінде. Бұл пандемияға байланысты, яғни пандемия кезінде жасөспірімдердің, яғни оқиғалары, олардың фотолары, пандемияны қалай бастан кешірді сол туралы. Олардың ойларын естігіміз келді. Бұны әлі толықтай аяқтаған жоқпыз, әлі де осыны жасап жатырмыз бұл жобаны, яғни бұл жерде әртүрлі осыған қатысу арқылы олар арнайы бір мысалы қосымша сағаттарды алады, яғни кредиттарды былайша айтқанда өздеріне жинақтайды осындай контентті жасау арқылы, қатысу арқылы. Олардың колледжда немесе тағы басқа жерде бағдарлама аясында бір жұмыс істеуге, қоғамдық жұмысқа байланысты бір сағаттар болуы мүмкін, сол сағаттардың орнына осы бағдарламаға қатыса алады деген сияқты. Пандемия өте қиын болды, кейбіреулер оқшауланып отырды, изоляцияда тағы басқа деген сияқты, олар барлық адамдар үшін қиын болды, сол сияқты осы жасөспірімдерінде үндерін естігіміз келді. Тағы да бір контентті жасаудың бір мысалы біз қолданатын. Әжірді көріп тұрсыздар, біздің кеңістікте бізде арнай камера бар, цифрлық камера. Полароид камера деп аталады ғой деймін, яғни бұрын қолданатын бірден фото шығарып беретін. Яғни жасөспірімдер сол камераны өздері еркін ала алады, өздері фотоны түсіре алады. Және мына жерде көріп тұрсыздар, 3D принтермен шығарылған заттар. Яғни Makerspace-та қолданылады, ол туралы да айтылады деп ойлаймын. Мына жерде әртүрлі қарап отырсыздар, жас өспірімдерге не маңызды, оларды не қызықтырады, соны білу арқылы арнайы осында кеңістікті жасап, ол кеңістікте жас өспірімдерге ыңғайлы болатындай бүкіл жағдай жасауға болады, және олардың өздеріне белгілі бір контент жасатқызуға болады. Мына жерде көріп тұрсыздар, белгілі бір парик, және арнай костюмдар, арнай париктар жасалған. Мына жерде жасөспірім өзі сол парик костюмды киіп, оны видеоға түсіріп жатыр. Олар өздері бір кішігірім фильм сияқты етіп түсіріп жатыр. Соғанда мүмкіндіктер жасалған. Яғни әрине оны телефонмен де түсіруге болады бұндай видеоларды. Яғни олар өздеріңіздің кеңістіктеріңізге байланысты, қолыңызда бар құрал жабдықтарыңызға байланысты осындай әртүрлі кішігірім жобалар, бағдарламалар жасауға болады. Мен осы жерде Trust Me атты директ фильм бар, яғни маған сен деп аталатын директ фильм. Яғни бұл ақпарат, сіздерге беріліп отырған ақпаратқа бірден сене беруге болмайды деген ұғымды жастарға, жасөспірімдерге түсіндіру үшін түсірілген арнайы директ фильм. Яғни бұл жерде трейлер бар, бұл жерде $6.50 төлеу керек, көру үшін, мен түсінуімше, трейлерді бірақ көруге болады. Яғни бұл жерде дезинформация, субъективизм, қандай ақпаратқа сенуге болады, қайсына сенуге болмайды, соған байланысты ақпараттар берілген. Кейбір кезде ақпарат арқылы бізді белгілі бір манипуляцияға ұшыратады, ешкім манипуляцияның құрбаны болғысы келмейді, сондықтан өте жақсы фильм. Яғни жасөспірімдердің тілімен жасөспірімдерге ыңғайлы етіп жасалған фильм. Тағы да осы штаттағы кітапханашылар немесе қызметкерлерді оқыту, оларға тренинг өткізу жүйелі түрде
сол туралы айтатын болсақ, яғни кітапхана қызметкерлеріне осыған байланысты жұмыс жасалу керек. Мысалы, сіздердің кітапханаңызға келетін, жиі келетін жасөспірімдердің қолынан не келеді? Олардың қызығушылығы қандай? Мүмкін олар 3D принтермен жұмыс істей алатын жасөспірімдер шығар. Кейбіреулері фильмдер түсіргісі келетін, немесе түсіре алатындар бар шығар. Яғни, әлеуметтік медиада көп отырып блог жазатындар бар шығар, музыка жазатындар, немесе бір жаңа қосымшалар, компьютерлік қосымшалар жасай алатындар бар шығар. Яғни осы медиа сауаттылыққа байланысты осындай әртүрлі жұмыстар жасауға болады, осы контент жасау үшін. Мен осы бастапқы справочный осыға келген кезде не істеуге болады сол туралы айттық. Бір айға, бір аптаға арнайы іс-шараларды жоспарлап қойып отыру керек. Яғни алдыңғы аптаға, кем дегенде бір апта бұрын осының барлығын жоспарлап отыру керек. Оны әрине жаңартып, жақсартып, бейімдеп отыру керек. Және соңғысы бағдарламаны жоспарлау, біз сабақ жоспарлары, біздің өзіміздің талдауымыз туралы айтамыз, яғни маргинализация туралы. Яғни бір сағаты болды, әлі кішкене уақытымыз бар, менің түсінуімше, иә? Дұрыс қой, иә? Уақытымыз бар. Ал енді тағы да бір аудиторияның қатысуымен кішігірім бір сауалдама жүргізейік. Егер сіз жасөспірімдермен жұмыс істегілеріңіз келсе, қандай супер қуатқа ие болғыңыз келеді? Мысалы, әзілді түсіну қабілеті, кітапхана ресурстары туралы көбірек білім, технологиямен жақсырақ жұмыс істей алу және жасөспірімдерді тартатын тартымды бағдарламалар. Басқа слайдқа ауыстырып қойдым ғой. Чатқа жазып қойсаңыздар, жаңағы астында әрбіреуінің эмоджилар берілген болады. Қандай супер қуатқа ие болғыңыз келеді? Әзілді түсіне білу және әзілді айта білу, кітапхана ресурстарын жақсы білу, технологиямен жақсырақ жұмыс жасай алу. Маған мысалы технологиямен жақсырақ жұмыс істеуді үйрену керек. Қатысқандарыңыз үшін үлкен рахмет. Үлкен рахмет, кері байланыстарыңыз үшін ары қарай жалғастырайық. Мына слайдқа ауысқым келіп отыр. Мен не себепті менен таңдап отырмын? Мен жұмыс жасаған болатын, зерттеу жұмысын қазақ жастарына не маңызды, яғни осы есеп жазған болатын, және осы есептің нәтижелерін өзіміздің бағдарламамызда пайдаландық, және көріп отырсыздар, 2020 жылғы FDS атты ұйым. Осы ақпаратты көбірек білгіңіз келсе, осы FDS-қа барып, сол сайттан алуыңызға болады. Бұл зерттеу барысында жастардың мінез құлқы және белгілі бір қызығушылықтары анықталған болатын. Мына жерге қарайтын болсақ, жастардың 41% білім беруге көңіл толады екен, 20-дан астам пайызы көңілі толмайды екен, сонымен қатар олардың қандай қорқыныштары бар, не оларды мазалайды, яғни қаншалықты оларға жұмыс табу оңай немесе қиын деген сияқты сұрақтар қойылып, соған байланысты мына жерде диаграммада оның нәтижелері берілген. Яғни олар миграцияға, шетелге кеткісі келе ме, әлде қалғысы келе ме деген сияқты сұрақтар қойылған.
Осы Қазақстанда 2050 стратегиясы бар. Біз өзіміз белгілі бір мысал құжаттармен таныстырған кезде де оны осы кітапханадағы жұмыспен байланыстырып жасауға болады. Оны не істеуге болады? Біз деректермен байланыстыра аламыз. Яғни деректермен жұмыс жасауды қалай үйретуге болады жасөспірімдерге? Олармен сөйлесу керек ол туралы міндетті түрде. Не себепті біз бұл туралы айтып отырмыз? Мен өзім туралы айтайын. Яғни бізге олар барлығын біледі деп ойлауымыз мүмкін, немесе білмейді деп ойлауымыз мүмкін. Яғни әкімшілік те, басшылық та жасөспірімдермен тікелей қатынаста болмағандықтан олармен сөйлеспейді. Сондықтан олармен сөйлесу, олардың қызығушылығын, барлығын білу, оларға бір нәрсені үйрету ол кітапханашылардың міндеті. Яғни жасөспірімдермен сөйлесу деген нені білдіреді? Біріншіден, сіз олардың аттарын білесіз бе? Сол сұрақты өзіңізге қою керексіз. Яғни ол жасөспірімдермен күнделікті жүйелі бір қарым-қатынасты орнату үшін. Осы кітапханада олармен бірге жұмыс жасау үшін белгілі бір қызықты әрекеттер, белгілі бір қызықты белсенді бір жұмыстар жасау үшін мүмкіндіктер бар ма, жасалған ба кітапханада? Олардың аттарын білу бір оп-оңай нәрсе сияқты болып көрінуі мүмкін, бірақ кейбір кезде мен мысалы өзім ұмытып кетемін. Сұрамаймын, ұмытып кетемін, содан кейін осының барлығы, сондықтан осыны жазып отырмын осы слайдқа. Біз деректермен қандай жұмыс жасай аламыз, не істей аламыз олармен, яғни жаңағы алдыңғы зерттеудің нәтижелері, иә, міне білім берудің маңыздылығы, жұмысқа тұрудың оңайлығы немесе күрделілігі, миграция және бір жерден бір жерге көшу оңайлығы, қорқыныштар мен мазалайтын мәселелер. Кейбір мысалы жастар білім берудің маңызды деп есептейді, кейбіреулері оншалықты көңіл толмайды. Яғни медиа сауаттылықпен жұмыс деген кезде, медиа сауаттылықты жасөспірімдерге үйреткен кезде осындай бір деректер арқылы үйретуге болады. Яғни осы менторлық бағдарламалар болады арнайы. Медиа сауаттылықты үйрету үшін әрине кинематографист және арнайы графиктер жасайтын дизайнерді шақырып осындай бір қосымша құралдар жасауға болады. Ал енді жұмысқа тұру туралы айтатын болсақ, осыған байланысты қандай жұмыстар жасай аламыз? Біз жасөспірімдерге біз жұмысқа орналасқан кезде собеседованиядан өтеді ғой, сол собеседованияны репетиция жасаймыз. Былайша айтқанда, жұмысқа тұруға интервьюдан өткен кезде қалай өтуі мүмкін, сол бойынша арнайы репетицияларды ұйымдастырамыз олар үшін. Яғни оларға қандай сұрақтар қойылуы мүмкін, олар өздерінің портфолиосын қалай жасай алады, өздерінің жасаған жұмыстарын ішіне енгізіп, содан кейін осы вакансиялар жәрмеңкесі деген сияқты, еріктілер ретінде жұмыс жасау деген сияқты әртүрлі жұмыстарды ұйымдастырып ұсынуға болады жасөспірімдерге. Алдында айтқан болатын, Қазақстанның 2050 стратегиясы бар. Біздің кітапханада осындай арнайы бағдарламалар бар. Әрине, бұндай жұмысты жасауға біраз уақыт кетті. Бізге бірнеше жыл кетті. Мен 2050 стратегиясына қараған кезде мен белгілі бір рекомендацияларды көрдім. Содан кейін мен ойладым, бұл рекомендацияларды арнайы бағдарлама тіліне қалай аударуға болады, қалай бағдарлама арқылы осы стратегияда жазылған нәрселерді жүзеге асыруға болады деп ойлана бастадым. Яғни бұл бағдарламада арнайы басымдықтар бар стратегияда. Біз бағдарлама аясында жұмыс жасауымыз керек.
бірінші бетке қарайтын болсақ, бұл құжат, иә, онда арнайы бағдарламалар жасалған. Яғни, біздің жасөспірімдер үшін осының ішіндегі мынасы ыңғайлы болар, қызықты болар деп осының ішінен қарастыруға болады. Бұл мысалдардың бірі, яғни қалай бағдарламаны жасауға болады, неге байланысты жасауға болады. Яғни, егер сіз не ғұрлым осындай бір өзіңіз жасай алатын, өзіңіздің кітапханаңыздың аясында жасай алатындай бағдарламаны таңдаңыз. Мынау мектеп, бізде осы сабақ жоспары бар, мынау сабақ жоспарының шаблоны. Бұл енді мектептерге арналған, немесе оқу орындарына арналған нәрсе сияқты болып көрінуі мүмкін. Осы сабақты жоспарлау үшін қанша уақыт кетеді, осы сабақта әрбір жоспарда жазылып тұрған тапсырманы орындау үшін қанша уақыт кетеді, бұл сабақтың мақсаты қандай, нәтижесі қандай болу керек деген сияқты соның барлығы ескеру керек. Бұл тағы да бір ұсыныс, егер сіздің бағдарламаңыз табысты болса, жасөспірімдерге ұсынған бір бағдарламаңыз немесе жобаңыз табысты болса, ары қарай оны осылай жалғастыруға болады. Және мен осы кірістіру және жасөспірімдерді тарту деген нені білдіреді, сол туралы айтқым келеді. Әкімшілік, басшылық бағдарламаға қанша адам қатысты деп сұрайды. Яғни, қанша адам қатысты, қатысқан адамның саны, ол осы бағдарламаға етене кірісіп, кәдімгі шынайы қызығушылықпен қатысқан адамдардың саны мен сәйкес келмеуі мүмкін, жалпы қатысқандардың саны. Сондықтан осында ескеруіміз керек. Біз осы engagement туралы айтқан кезде, яғни осы кірісу, бір іске білек сыбана кірісу, тартылу деген туралы айтқан кезде, оның анықтамасы әртүрлі болуы мүмкін. Мен мына жерде скриншоттарды қолданып отырым. Біз өзіміздің клиенттерімізден кері байланыстарды аламыз, яғни бізге келетін жасөспірімдерден кері байланысты алып отырамыз. Ол әртүрлі сауалнама түрінде болуы мүмкін. Яғни бірнеше минут қана алатын. Яғни бұл жерде, иә, жоқ, толығымен келісемін, мүлдем келіспеймін деген сияқты бір қысқаша аз ғана уақытта алатын сауалнамалар беріп тұрамыз. Келесі жол қандай өзгерістердің болғанын қалар едіңіз деген сияқты ашық сұрақтарда береміз. Сонымен қатар бір осы әр бағдарламада бұндай сауалнамаларды қолданбаймыз, яғни 3-4 айда бір рет осындай сауалнамаларды жүргізуіміз мүмкін, енді бағдарламаның ерекшелігіне байланысты. Сонымен қатар, мына веб-сайтқа баруыңызды өтінемін. Бұл жастардың ассоциациясы. Мына жерде көріп отырсыздар. Он жасөспірім қатысқан бағдарлама. Яғни, егер сіздің бағдарламаңызға қатысқан жасөспірімдер неғұрлым үлкен бір қызығушылық көрсетсе, ол осы олардың беріліп қатысып жүргенінің белгісі. Яғни, олар осы бағдарлама аясында үйренген нәрсесін өздерінің күнделікті өмірінде пайдаланып жүрсе, ол осы сіздердің бағдарламаларыңыздың сәттілігінің белгісі. Және сонымен қатар, деректермен не жұмыс жасауға болады, біз оларды осы бізде өтетін әртүрлі іс-шараларды жарнамалау үшін пайдалана аламыз. Осы презентацияның алдында болған нәрселерге қайта үңілетін болсақ, олар жасөспірімдердің дауыстарын қалай көрсетуге болады? Олардың таңдаған цитаталары арқылы, видеолар жасаған, түсірген видеолары арқылы. Яғни контентті сол жасөспірімдердің өздерінен алуға тырысу керек.
Бұл өте керемет, көрнекі құралдарды пайдалану, әртүрлі бір визуалды материалды пайдалану, осы іс-шараларды жарнамалаған кезде. Яғни, жасөспірімдердің өздерінің фотолары, оларға көбірек көңіл бөле, оларға көбірек бір артымды болады. Тағы да бір видео бар менде. Бұл қара нәсілді қыздарға арналған фильм түсіру лагері. Біздің серіктестермен бірге жасалған іс-шара. Мына жерде флайерді көріп тұрсыздар. Әртүрлі біздің серіктестеріміздің логотиптерінің суреті көрсетілген. Яғни бұл жерде кітапханада осы өздерінің осы түсірген фильмдерінің премьерасын ұйымдастырды. Олар, мен сіздерге мына видеоны көрсетпек болғанмын, бірақ та уақытымыз өкінішке орай шектеулі. Осы ұзақ мерзімді бір ауқымды бағдарламаны қалай жасауға болады? Бірінші, әрине, сіздің қауымыңыз, кітапхана орналасқан жер, яғни сіздің қоғамыңыздың қажеттілігі, мұқтаждылығы қандай, соны бірінші біліп алу керек, ол үшін кішкене бақылау жүргізу керек, содан кейін осыған байланысты өзіңіздің мақсатыңызды анықтау керексіздер, содан кейін ол мақсатқа байланысты өзіңіздің қолыңызда бар ресурстарыңызды бағалап, оған баға беріп, қаншалықты сізде ресурс бар, соған байланысты келесі қадамдарыңызды жоспарлайсыз және анықтайсыз. Содан кейін ары қарай басқа кітапхана қызметкерлерімен коллаборация жасап, яғни бірлесе отырып жұмыс жасайсыздар. Содан кейін осы кішігірім бір жоспар жасап, оның соңғы нәтижесін анықтайсыз. Бірінші, ол үлкен бір ауқымды бағдарламаны бастамас бұрын, оның кішігірім бір бөлігін тексеріп, тест түрінде өткізіп көресіздер. Содан кейін ғана барып бағдарламаны осы барлық қадамдардан кейін өткізуге болады. Мынау біздің осы медиа сауаттылық бойынша ауқымды бағдарламаларымыздың мысалдары, мына жерде көріп отырсыздар. Менің ойымша, осындай бағдарламалардың нәтижелері қандай болуы мүмкін? Ол жасөспірімдерден арнайы бір реакция алу, яғни оны қалай аласыздар? Сіздер жасөспірімдердің олар сұрақтарға берген жауаптарын жазып алуға болады текст немесе видео арқылы өздерінің сөздерімен, яғни соңында белгілі бір медиа өнім жасауға болады. Жастармен жұмыс деген кезде олардың қызығушылықтарын анықтау керек. Әрине, нәтижелер статистика түрінде болуы мүмкін, белгілі бір зерттеу нәтижелер түрінде, диаграмма түрінде берілуі мүмкін. Содан кейін, деректермен біз қалай жауап береміз? Сол маңызды, мына жерде 2050 стратегиясы және сол 2050 стратегиясын қалай орындадыңыздар десе, біз міне мынадай бағдарлама аясында осындай осы 2050 стратегиясының ішіндегі осындай нәрселермен жұмыс істедік, осылай нәтижесі осындай деп айталатындай болу керексіз. Яғни бұл жерде оның ішінде ол бағдарлама аясында нәтижелерінде фотолар барлығы, деректер, статистика барлығы болады сонда. Ал енді қайтадан осы жасөспірімдермен дұрыс қарым-қатынас орната білу маңыздылығы туралы айтатын болсақ, яғни менің ойымша, сіздер не істей аласыздар? Бірінші қадам ол жасөспірімдермен дұрыс қарым-қатынасты орнатуға мүмкіндіктер ашу және жұмыс жасау. Мына жерде бірқатар ресурстар берілген. Сіздер осыған кіріп көрулеріңізге болады, өздеріңізге қалай пайдалана аласыздар, соны көре аласыздар. Ал мынау менің байланыс аппаратым.
егер сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын. Теле ханым, рахмет. Сіздің осындай өте қызықты презентация жасадыңыз. Бүгінгі вебинар тақырыбы жасөспірімдерге байланысты болғандықтан, біздің сұрақтарымыз сұрақтар түсіп жатыр. Мына жерде бір минут. Существуют ли у вас проекты, которые направлены на взаимоотношения подростков с родителями? Ата-аналар мен жасөспірімдердің қарым-қатынасын жақсартуға бағытталған жобалар бар ма? Өте жақсы сұрақ. Жасөспірімдер мен ата-аналардың қарым-қатынасына байланысты жобалар бар ма деген сұрақ. Бізде енді ұрпақ арасындағы белгілі бір әртүрлі буын өкілдерінің арасындағы проблемаларға байланысты жобалар болды. Менің есіме түсіп отырған бір нәрсе, бізде Бэтмен мен Джокерға байланысты кішігірім жоба болды. Біз осы отбасының фотоларын қолдандық. Біз жұмыс істейтін адамдар өте әлеуметтік жағдай өте нашар, отбасылар өте көп өңірде орналасқанбыз. Сондықтан біз осы әлеуметтік жағдайы нашар отбасыларына не істей аламыз, жасөспірімдерге не істей аламыз, яғни олардың жағынан көп бір ресурс шығарылмау үшін сондай жасауға тырысамыз. Біз тренингтарда ұйымдастырамыз, яғни жасөспірімдердің өздері де тьютор ретінде басқаларға көмектеседі. Яғни бұл жерде ересек адамдар да сол жасөспірімдермен жұмыс жасайды. Яғни осы әртүрлі буын өкілдерін бір-бірімен бір байланыстыруға тырысамыз бағдарлама аясында. Интернетті қолданған кезде және осы әлеуметтік желідегі қауіпсіздікке байланысты да белгілі бір осындай жобаларымыз болды. Үйде қандай проблемалар бар, тіпті сол туралы сөйлесіп арнайы шешімдер табуға тырыстық. Бұл бірнеше мысал. Яғни басқа кітапханаларда біздің кітапханада жасап жатқан кейбір жобалар мен есіме түскен сіздің сұрағыңыз қойған кезде. Рахмет, рахмет Келли. Мына жерде сұрап жатыр, сіз ұсынған соңғы ресурстарға арналған сілтемелерге бөлісе аласыз ба деп. Егер сіздің рұқсатыңыз болса, сіздің презентацияңызды мен жіберсем, рұқсат болса. Осы слайд презентацияны жіберсем барлық қатысушыларға. Уважаемые коллеги, я тогда перешлю презентацию, которую сделала Келли. Келлидің презентациясын сіздерге жіберемін. Қажет болса, ссылки и уже посмотрите, сол жерде сілтемелерді өзіңіз көре аласыздар. Пользуясь переводчиками Google, Яндекс или если у вас есть английский, вы сами можете в оригинале аудармаларды пайдаланып Google-мен аударып өздеріңіз көрсеңіздер болады. Ал енді бізде келесі сұрақ Айнур, да? Айнур? Айнур, сіздің сұрағыңыз бар ма? Сіз дайынсыз ба? Айнурдың өзі сөйлесем деді. Айнур мен Алина сұрағын қоямыз деп отыр. Так, Айнур, мы вас не видим. Ну, пока Айнур или Алина. Кто готов? Алина? Ну, по-моему, они не смогли. Периодически связь прерывается. Оға дейін тағы бір сұрақ түсті мына жерде. Әңгімеңіз үшін көп рахмет деп жатыр әріптестеріміз. Тамаша тәжірибе жинадыңыз және қызықты бағдарламалар жасау жолында
жас өспірімдермен бірге жақсы қарым-қатынас орната. Білдіңіз, үлкен рахмет, идеялар мен ресурстар үшін интересно было, деп айтып жазып жатыр. Енді мына сұрақ. Мектеп кітапханалары оқу процесіне бағытталған. Мұғалімдер мен ата-аналар балалардың оқуға көбірек көңіл бөлуін қалайды. Мұғалімдер мен ата-аналарды кітапханамен бірлесіп жұмыс істеуге тарту бойынша өз тәжірибеңізбен бөлісеңіз. Әсіресе, қандай оқу пәндерінің мұғалімдерін кітапханамен, соның ішінде медиа сауаттылықты оқытуда бірлесіп жұмыс істеуге келіседі деп сіздің кеңесіңізді берсеңіз деп сұрап отыр. Yeah, great question. Yeah, so. Өте жақсы сұрақ. Мұғалімдермен жұмыс жасау кітапханада және осы мұғалімдердің қызығушылықтарына байланысты жұмыс істеуге тырысамыз. Өте жақсы сұрақ. Менің ойымша, мен тағы алдыңғы мысалға ауыссам, онлайн көрме естеріңізде болса, яғни осы білім беру жүйесі туралы айтылған, ол көрмеде 100 жыл бойы қалай олай өзгерген. Яғни тарих мұғалімдері осы көрмеге өте көп осы көрмемен жұмыс жасайды. Яғни олар сол көрмедегі деректерді пайдаланады, қоғамдық кітапханалардың деректерін пайдаланады. Яғни ол көбінесе фотолар, карталар, кітапханада бар деректермен жұмыс істеуге тырысады. Мұғалімдер кейбір кезде медиа мамандар көбінесе олар өте уақыты аз болады. Бірақ әрине біз барлық мұғалімдермен жұмыс істеуге тырысамыз. Тарих мұғалімдері, ағылшын тілінің мұғалімдері мен көп жұмыс істейміз. Өте табысты бағдарламалар жүргіземіз. Медиа сауаттылық туралы айтатын болсақ, технологияларды пайдаланамыз. Кейбір кезде кітапханада мектепте жоқ технологиялар болады, кейбір құрал жабдықтар болады. Сондықтан, мысалы, музыканы жасау үшін, немесе видеоны түсіру үшін, осы бізді кітапхананың құрал жабдықтарын пайдаланатын. Ағылшын тілінің мұғалімдері көбінесе осындай нәрселерді құрал жабдықтарды пайдалану үшін келеді өздерінің оқушыларымен, яғни студенттермен. Біз мұғалімдерге барлығын ұсынуға тырысамыз. Яғни бұл жерде мұғалімдер кітапханаға көбірек келсе, сіздер оларға өздеріңіздің ұсыныстарыңызды айтып, кітапханада не бар екенін көрсетсеңіздер, олар сонымен жұмыс істеп үйренсе, менің ойымша бұл өте жақсы ынтымақтастық бола алады. Яғни бұл жерде содан кейін бір мұғалім екінші мұғалімді тартады, былайша айтқанда осы жаратылыстанудың мұғалімі ән жерде кітапханада жақсы бағдарлама жасап жатыр десе, басқа мұғалімдер де тартылады деп ойлаймын. Рахмет, Келе ханым. Мына жерде бізде Шымкент пен Оралдан сұранып отыр. Алина Шымкент, иә? Алина ма? Саламатсыздар ма? Мен даусым жақсы естіліп тұр ма? Иә, yes. Жақсы естіліп тұр, ана Алина, айта беріңіз. Сәлеметсіздер ме, Келе ханым. Келе, thank you for good presentation and for good resource. Өте жақсы презентацияңыз және ресурсыңыз үшін үлкен рахмет. Келесі енді мен қазақ тіліне өтейін. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Менің есімім Алина Нарбекқызы, мен Шымкент қаласындағы Александр Сергеевич Пушкин атындағы қалалық әмбебап кітапханасында орналасқан американдық бұрышының үйлестірушісі боламын. Мен сіздермен өзімнің осы жастармен өткізілген сәтті бірнеше шаралармен бөліскім келеді. Балалар жылы, соның біріншісі осы Американ драма фестивалі болады. Балалар жыр аясында біз драма фестивалі ұйымдастырдық. Онда 300-ден аса қалалық және аудандық мектеп оқушылары шетелдік және американдық жазушылардың шығармаларын сахналық және қуыршақ театрларын қойылымдары қойып, мәнерлеп оқу, ән айту жарыстары бойынша қатысты.
Бұл шарада бізге сыйлықтар мен балаларға тәттілерді алуға біз жергілікті кәсіпкерлермен тығыз қарым-қатынаста болып, солар бізге көмек берді, және театрларды да тегін беруге көмек берді. Сонымен қатар келесі жоба ол Қазақстан мен ақш арасындағы ынтымақтастықтың 30 жылдығына орай біз жастар арасында қолданбалы өнер фестивалі байқауын өткіздік. Бұл шараға 200-ден аса жастар сурет, кесте, саз балшықтар, екі елдің ынтымақтастығы мен ұқсастықтарын бейнелеген өзекті еңбектерін ұсынды. Ашылу салтанатына және жұмыстарды бағалауға Алматыдағы ақш бас консулдығының өкілдері мен жергілікті суретші қолөнер шеберлері келді. Және келесі біздің бір іс-шарамыз ол Spelling Bee. Бұл Америкада оқушылар арасында жылда өтетін дәстүрлі жарыс. Оқушылар ағылшын тіліндегі берілген сөзді әріптеп дұрыстап айту шарт болады. Және бұнда Қазақстанда алғаш рет ақш елшілігі студенттер арасында ұйымдастырды. Кейін осы жарысты оқушылар арасында өз қаламызда ұйымдастыра бастадық. Осыған аудандық қалалық мектептерде өткізіп, финалға шыққан үш оқушыларды бізде кітапханада жинап, финальный конкурс ұйымдастыру салт-дәстүрге айналды. Аудандық қалалық мектептерде өткізіп, финалға шыққан үш оқушыларды бізде кітапханада жинап, финальный конкурс ұйымдастырдық. Бұл біздің мектеп оқушылары арасында өте танымал және сұранысқа ие шаралардың бірі болып табылады. Бізде өтетін шаралардың бәрін кітапты насихаттап, кітаппен байланыстыра отырып ұйымдастырамыз. Одан басқа қалалық және аудандық облыстық кітапханалармен тығыз қарым-қатынас жасаймыз. Кітапханалармен бірлесе отырып қазақ, ағылшын, орыс тілдерінде мектеп оқушылары мен мұғалімдерге тренингтер, шеберлік сабақтарын, түсіндірме презентацияларын, түрлі ойындар ұйымдастырамыз. Айта берсе, қызықты іс-шаралар саны өте көп. Сіздерге соның ауқымды өздеріңізде жақын орналасқан американдық бұрыштармен және мектептермен бірлесіп өткізуге болатын шаралармен бөлісіп отырған жайтым бар. Сіздерге үлкен рахмет назарларыңызға. Енді рахмет, Алина. Сіз өз тәжірибеңізбен байланысып отырғаныңыз, баяғы жәнегі Келли ханым айтқан американдық кітапханашылардың тәжірибесімен байланыстырып айтып отырсыз ғой, иә? Сіздерде де қандай тәжірибе бар, қандай жұмыс әдістерін қолданасыздар, ұқсасты деп, иә? Аха, жақсы, рахмет. Мүмкін Келли ханым осы жағынан бір өз пікірін айтар. Sorry, I'm not quite sure I understand my own experience with. Мен дұрыс түсінбедім. Не туралы пікірімді айтуым керек? Өзімнің тәжірибем туралы. Осы айтылған жәнегі Алинаның айтқан тәжірибесіне бір пікірі бар ма, жоқ па, өзің бір несі, не айтпақ? Okay. Got it. Thank you. Oh my god. Рахмет. Өте керемет, өте керемет. 200-300 адамдардың қатысуымен өте көп адамдар. Өте үлкен ауқымды іс-шаралар деп айтуға болады. Енді тренингтарды өткізгеніңізде өте жақсы. Және сіз яғни осы оқу сауаттылығын арттыру, тағы басқа жұмыстармен айналысасыздар. Яғни әр түрлі мектептермен, басқа да серіктестермен жұмыс жасайсыздар. Бізде спеллинг бойынша емес, бірақ соған ұқсас іс-шараны өткізген болатынбыз. Яғни бір кітап бойынша осындай бір бізде арнайы конкурс болған, яғни барлығы сол бір кітапты оқиды, содан кейін сол кітапқа байланысты сұрақтар қойылады, сол сұрақтарға жауап беріп жарысады. Тренингтарды біз істейміз. Көбінесе осы жасөспірімдер, олардың ата-аналары, олардың мұғалімдерінің қатысуымен ұйымдастыруға тырысамыз. Яғни барлығының қатысуымен конкурстар өткізу өте қызық және өте дұрыс деп ойлаймын.
Рахмет, Келли ханым. Расында да мне осы ойындарды бір кітап, бір шыға, автордың шығармасы мен де байланыстыруға болады. Сол бір әдісті бірнеше көзқараспен қарап, сол және өзіңіз айтқандай Келли ханым презентациясында айтты, жас өспірімдердің қызығушылығына байланыстырып, әр бір тақырыпты үйлестіріп жасауға болады. Рахмет, Алина, рахмет, Келли. Енді біздің Айнура, Айнур Орал қаласынан. Айнур, сіз сұрағыңыз бар деп айтып, сөз өзіңізде. Қайырлы кеш, құрметті әріптестер. Келли ханым, сізді ортамыздан көргенімізге өте қуаныштымыз. Good evening, Kelly. I really like your presentation, and especially the presentation is quite onada. Жане граффити мен безендірілген стул қатты ұнады. Әрбір кітапханада makerspace бұрышын немесе біздер қалаларда қаламыз, он қалада Америка бұрышы бар екенін білеміз. Қазақстанның 5 қаласында makerspace бар. Соларды мысалы бұндай бұрыштар жоқ кітапханалар өздерінде алдағы уақытта қандай жоспарларына қоса алады деген тәжірибемен бөліскім келеді. Біздің әр шарамызда медиа сауаттылық өте қатты байланыстырған. Алина секілді мен де ауқымды шаралармен бөлсейін. Мүмкін сіздерге де бір ой туындап, идея туындап, болашақта сіздер де бұны жүзеге асырады деген ойдамын. Бұл былтырғы жылы шеберханамыз өте ауқымды шараларды өткізді. Соның ішінде Сырым ауданының және Қаратөбе ауданының 200 жоғарғы сынып оқушыларымен ғылым күніне арналған виртуалды шара өтті. Ол шараға ғылымдағы қыздар қатысып, өздерінің өмірлеріндегі өмірлерін өзгерткен сәттермен, мотивациялық әңгімелермен бөлісіп, қыздарды ғылым жолына түсуді ынталандырды. Сонымен қатар, makerspace жаз уақытында жоғарғы сынып оқушыларына арналған жазғы лагердің 4 легін өткізді. Бұнда әр түрлі тақырыптық шараларға арналған лагерь, бұл жоғарғы сынып оқушыларының арасында бірнеше дағдыларды, көптеген дағдыларды үйрену арқылы достар табуға, өздерімен емін-еркін қарым-қатынас құру арқылы басқа ортада өздерін сынап көрді. Бұл шараның тағы да мақсаты бұл қатысушылар үшін студенттердің көз басшылық қабілеттерін дамытып, оны сондай бір достық ортаны құруға бағытталып отырды. Сонымен қатар, мамандық таңдауда біздің жастар үшін, әсіресе оқырмандарымыз үшін өте маңызды. Былтыр 36 орта мектептің жоғарғы сынып оқушылары үшін мамандық таңдау вебинары өтті. Вебинар жасөспірімдерге мансапты қалай табу керек, оны қалай таңдау керек деген сияқты тақырыптарды қозғай отырып, олардың сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар, былтыр мұғалімдерге арналған кітапхана робототехника курсын ұйымдастырды. Бұл робототехника курсында алғашқы ай мұғалімдер өздері робототехника қалай сабақ беру керекін үйренеді. Одан кейін өздерінің мектептеріне барып команда жасақтайды. Бір айдан кейін келіп, First League жарысында командалармен жарысады. Бұл сайыс студенттерге робототехниканы қалай бағдарламау керек, сонымен қатар шешім қабылдау сияқты дағдыларды үйретті. Әсіресе демо күнінде бас қосқан бірнеше командалар бір-бірінен тәжірибе алмасып, өздерін дизайн дағдыларын дамытуға шабыттандырды. Сонымен қатар, мен бір success story-мен бөліскім келеді. Былтыр бізге осы робототехника сайысында Адина есімді 14 жасар қыз қатысқан. Бұл көптеген, біз көбінесе робототехника десе, көз алдымызға ол балалар елестейді. Бірақ сол қыздың бізге жазғаны бар, ол айтады, шынымды айтсам,
Маған жарысқа қатысудан көрі бұдан бұрын баға маңызды болды дейді. Яғни мен сабақта тек қана 5-тік немесе 4-тік бағалар үшін ғана қатысатынмын. Ал сыныптағы ұлдар роботтармен жұмыс жасауда басым болады деп ойладым дейді. Бірақ осы біздің тренингтан, біздің курстан шабыт алған соңшалық, ол осы партамен жұмыс жасауды, болашақ осы жарыста қатысуды командалық ойында өзін жақсы қырынан көрсетіп, жаңа дағдыларды үйренгенін айтты. Бұл бұндай жекелеген success story-лар біз үшін өте маңызды. Бізді алдағы уақытта да жарқын жобаларды жүзеге асыруға қанаттандырады. Бұндай бізде кейстар, success story-лар өте көп, олардың бәрімен байланысуға, бәрін көрсетуге сіздерге мүмкіндік жоқ. Бірақ міне, мына жерде бөлісіп жатыр екен, алдыңғы бетке барсақ. Тимурна, алдыңғы бетін қоя аласыз ба? Можете самый первый? Сейчас Тимур пытается поставить первые. Окей, хорошо. Хорошо. Продолжайте. Жаңа мына жерде бір сұрақ болды, иә, отбасын қалай кітапханаға байланыстыру керек деген. Былтыр біздер шеберханамызда Family STEM Day деген күнін ұйымдастырды. Онда ата-анасы келіп, баласымен, ұл-қыздарымен біздің шеберханада уақыт өткізеді, жаңа өздерімен қойылған кейстарды бірге шешеді, немесе жаңа қойылған тапсырмаларды бірге орындау арқылы 2-3 сағатты ұл-қыздарымен бірге өткізеді. Көбінесе біздер білеміз, иә, қазақ отбасы десе бізге неге баратын, көбінесе күреске баратын, дзюдоға баратын, спортқа баратын балалар елестейді. Бірақ мына жерде бізде отбасылар осы STEM шараларында бізбен бас қосты. Сіздерге көп-көп рахмет, ұйымдастырушыларға, Алина екеумізге уақыт беріп, American Corner мен Makerspace-тің тәжірибелерімен бөлісуге уақыт бергендеріңізге көп-көп рахмет. Рахмет, Айнур. Презентацияны, слайд презентацияны әріптестерге жіберуге рұқсат бересіз ғой? Жақсы. Бізде енді Келли ханымға және әріптестерімізге айтайын дегеніміз, Makerspace бүкіл Қазақстанда тек қана 5 кітапханада ғана бар. Көбінеке мына ауылдық жерде материалдық техникалық базасы нашарлау, оларда компьютерда ескі, интернетте дұрыс болмауы мүмкін. Міне, өздеріңіз байқап отырсаңыздар, кейбір вебинар арасында жұмыста үзіліс бұзылып қалған жағдай, сондықтан біз ана YouTube арнасында видео жазбасын шығарып отырмыз, содан қарайды. Енді техникалық жағынан жағдай әртүрлі. Дегенмен, міне бүгін Келли айтты, Келли ханымның тәжірибесінде сол кітапхана, кітап арқылы да сол медиа сауаттылықты байланыстырып, балаларына, Қазақстандағы балаларына не қызықтырады, оқуды қалай оқу жағынан, арғалай қалай жалғастыру керек, жұмысты қалай табу керек. Сағы бірнеше тақырыптарды Келі ханы біздің Қазақстандың жасы өспірімдерді қандай тақырыптар қызғышылық тудырады. Сол жағын өзі міне арнайы зерттеп, сол жағынан қарастырып, өзінің презентациясында көрсетті. Сол тақырыптарға байланыстырып, және де медиа сауаттылықты байланыстырып, түрлі кездесулер ұйымдастыруға болады міне Келі, иә, солай болып отыр ғой. Thank you so much. I have hope for the teens, right? Үлкен рахмет. Мен жасөспірімдерге үлкен үміт артамын. Өздеріңіздің тәжірибелеріңізбен бөліскендеріңізге үлкен рахмет. Барлығымызға өте күрделі болды. Енді барлығымызда проблемалар да бар, сәттіліктер де бар өмірімізде. Енді өзімізге сенуіміз керек және жасөспірімдерімізге сену керек біз деп ойлаймын. Тағы бір сұрақ жазып жіберіпті. Спасибо за ваш рассказ. Вы накопили успешный опыт и достигли хорошего взаимопонимания с подростками. Чтобы вместе создавать интересные программы. Осы жасөспірімдермен бірге, наверное, в начале этого пути были определенные сложности. Осы
какими проблемами вы столкнулись? Жолдың басында белгілі бір қиындықтар болған шығар. Қандай қиындықтар болды және оларды қалай шештіңіз? Яғни осы жағдайға жетпес бұрын қандай қиындықтарға тап болдыңыз және оларды қалай шештіңіз? Басын түсінбедім, және бұл жерде бізде әлде қиындықтар бар. Осы жерде біз әдем суреттерді көрсеттік, енді сол суреттерге қарап, бізде барлығы жақсы, ешқандай қиындық жоқ деген деп ойламаңыздар. Біздің бағдарламада бізде қиындықтар болады күнделікті. Менің ойымша, мен алдында айтқандай, мен менеджер болып жұмыс жасаймын. Мен жасөспірімдермен жұмыс істей алатын адамдарды таңдап, солармен жұмыс жасаймын. Яғни, сіздер білесіздер ме? Сіздерде осы кітапханашылардың арасынан жасөспірімдермен жұмыс істей алатын және жасөспірімдер ұнататын адамды таңдауыңыз керек деп ойлаймын. Яғни, осы жерде инновацияларды қолдануға болады және осы жерде кез келген кітапхана қызметкері өзінің бастамасын, өзінің идеясымен бөлісе алатындай жағдай жасау керек. Мынаны жасап көрейік, ананы жасап көрейік деген сияқты. Менің ойымша, мен осы жерде дәл осылай жұмыс жасаймын, өзімнің менеджер ретінде жұмысымның аясында. Яғни, бұл жерде сәтсіздік дегеніміз не? Егер сіздің жобаңызға, сіздің бағдарламаңызға бір ақ адам келсе, ол сәтсіз бе, ол бағдарлама? Жоқ, егер сол бір адамға бір нәрсе үйрет алсаңыз бағдарламаның аясында, ол сәтсіз деп есептелмеу керек. Сондықтан осының барлығына осылай әртүрлі жағынан қарауға тырысу керек. Егер интернет жоқ болса, интернет немесе нашар болса, соның жағдайында біз не істей аламыз, басқаша қандай әдістерді пайдалана аламыз, соны ойластыру керек. Яғни, өздеріңізге сұрақ қою керексіз. Қандай мақсатқа жеткіңіз келеді осы бағдарлама аясында? Ол мақсатыңызға қалай жетуге болады деген сияқты. Сіздер барлықтарыңыз өте жақсы жұмыс жасап жатырсыздар. Менің білуімше, егер мүмкіндіктеріңіз болса, бір-бірлеріңізбен бөлісіңіздер осы презентациямен және сіздерді де осы шабыттандырады деген үміттемін. Яғни, әртүрлі елдердегі ұйымдарда, кітапханаларда өздерінің тәжірибелерімен бөлісу керек деп ойлаймын, сол арқылы бір-бірімізді шабыттандырайық. Рахмет, әбден келісеміз, өте дұрыс. Бір-бірімізбен байланысымызды нығайта беру керек. Және білгенімізді үйрену керек. Сонымен қандай да бір идея туындаса, соны іске асыруға тырысу керек, қорықпай. Жастар, жас өспірімдердің өзін тартып, оларға не қызықты, солармен бірге бірлесіп істегенде бір жақсы нәтижеге ие болармыз әрине. Енді соңғы сұрақ. Бәрі, большое спасибо Келли организаторам за познавательный вебинар. Үлкен рахмет Келлиға және ұйымдастырушыларға осы өте қызықты тақырып. Жақсы, Алина мен Айнұрға да рахметін айтып жатыр. Енді бір соңғы сұрақ қалып отыр. Жас өспірімдер мен сенімді қарым-қатынас орнату үшін кітапханашы ұстанатын ең маңызды 5 шартты атап өтсеңіз дейді. Келли ханымға сұрақ. That's a great question. Five principles, five rules to stick to. Өте қызықты сұрақ, өте жақсы сұрақ деп ойлаймын. Енді жас өспірімдермен жақсы қарым-қатынас орнату үшін 5 шарт. Менің ойымша, бірінші шарт ол адамдарды бірінші орынға қою. Олардың проблемасы олардың кім қалдан екен емес, ол адамды бірінші орынға қою. Олар жай ғана жастар ғана емес. Олар жас өспірімдер, олар кәдімгі арнайы құқықтар бар, еркіндіктері, бостандықтар бар адамдар. Яғни оларға, олардың
қызығушылықтар біз үшін маңызды екенін көрсетуіміз керек. Олармен кездесулер ұйымдастыру керек, сөйлесу керек, тілдесу керек. Яғни оларды қиындықтар қандай, оларға қандай дағдылар керек, олар нені үйренгісі келеді, соны анықтауға тырысу керек. Тағы нәрсе айтуға болады. Олар да бізге бір нәрсені үйрете алатынына көзімізді жетіп отыр, сондықтан оларға да ашық болу керек, иә? Яғни, олар бірдеңе ұсынса, жоқ-жоқ болмайды емес. Мына жерде біз барлығымыз барлығын біле бермейміз ғой. Кейбір кезде жасөспірімдерге өздеріне қолдарына билікті беріп, оларға бір нәрсені жасатуға болады. Және соңғысы, жасөспірімдер деген біздің болашағымыз, олар өте керемет адамдар. Және біз оларға да өздеріне де, яғни өзіміздің ресурстарымызды, уақытымызды пайдалана отырып, бүкіл мүмкіндіктерді ашып жасауымыз керек. Рахмет. Рахмет, Келли. Какая вы позитивная, Келли. Благодарю за интересную встречу, деп Динара деген әріптесіміз жазып отыр. Келли, сізге рахмет. Тағы да көп рахмет деп айтам өз атымнан, әріптестеріміздің атынан. Біздің аудармашылар қандай жақсы аударма жасады. Замечательный перевод деп жазып отыр. Әсем ханым, Анна ханым, сіздерге осы жақсы аударма жасағандарыңызға үлкен рахмет. Аударма енді біздің соншама қызықты тақырыпты дұрыс түсінуге өте үлкен көмек көрсетті. Енді мне сұрақтар жоқ дейді, басқа сұрақ жоқ көрінеді. Келесі әріптестер, келесі вебинар 18 мамыр күні болады әдеттегідей, Астана уақытмен 19:00-ді. Сілтеме өзгермейді, 18 мамыр күні өздеріңіздің күнтізбеңізге түртіп қойыңыздар. Келесі вебинар 18 мамыр күні. Презентацияларды Келли мен Айнұрдың слайд презентациясын қайдан аламыз деп сұрап жатыр. Оның бәрін сіздер тіркелгенсіздер, сіздердің имейлдарыңыз бар. Сол имейлдарға мен қоя берем. Осы вебинардың бейне жазбасына сілтемелерді, содан кейін слайд презентацияларды ертен жіберемін сіздерге. Жоба туралы жаңалықтарды білгілеріңіз келсе, үнемі біздің Инстаграмдағы парақшамыз Mediagram.kz деген парақшаға қарап отырыңыздар, қадағалап отырыңыздар, сол жерде барлық жаңалықтар болады. Құрметті әріптестер, баршаңызға қатысқандарыңыз үшін көп рахмет. Келли ханым, сіздің уақытыңызға осындай жақсы тақырыпты, жақсы анық баяндап бергеніңізге үлкен рахмет. Майкл мырзаға бізге міне былтырғы желтоқсан айынан бері керемет жақсы спикерлерді таңдап отыр. Майкл, сізге көп рахмет. Біз әріптестеріміз бәріміз қуаныштымыз осында серіктестікке. Әріптестер, алтын уақыттарыңызды бөліп қатысқандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар. Келли, Майкл, good luck. Thank you very much. Bye. Үлкен рахмет. Сау, сәлеметті болыңыздар. Сау болыңыздар.